Армысыздар, ардақтаған жетсу арнасының эфирінде қазақ әні бағдарламасы. Халқымыздың көне заманнан қалыптасқан асыл қазынасы, ұлттың бекзат болмысы, жүректі сыздатар сағынышы, қуаныш қызығы осының барлығы дәстүрлі әндерден көрініс табады. Ендеше сол ұлттық дәстүрімізді насихаттайтын қазақ әні бағдарламасын өздеріңіздің назарларыңызға ұсынамыз. Бағдарламамыздың бағытын өздеріңізді білесіздер, құрметті көрермен. 7 жас пен 17 жастың арасындағы үміткерлер бізге қатыса алады. Яғни өздерінің бейне жазбаларын бізге ұсынған болатын, ал сол бейне жазбаларды сараптайтын біздің бүгінгі студиямыздың қонақтары сарапшылармен таныс болыңыздар. Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, дәстүрлі әнші Нұржан Жанпейісов. Қош келдіңіз, Нұреке. Рахмет. Және осы бағдарламамыздың алдыңғы түсірілімдерінде алдыңғы үміткерлерді сараптап өзінің бағасын беріп жүрген тұрақты сарапшымыз десек болады. Қазақстан Республикасының Серпер жастар сыйлығының иегері Төлеутай Серіков. Қош келдіңіз. Енді жігіттер, өздеріңіз бұл бағдарламаның бағыт-бағдарын жаңа түсіндіңіздер. Бізге Алматы облысы бойынша жаңағындай көптеген жас үміткерлер өздерінің өнерін назарымызға ұсынып отыр. Біз соны тек қана сараптап бағасын беріп, келесі кезеңге кім өтетінін анықтап алуымыз керек. Жақсы. Онда уақыт оздырмайық, бүгінгі бағдарламамызға келіп түскен бейне жазбаға кезек берсек. Назерке Сәбит, жасы онда екен. Тыңдап көрелік онда. Майраның әнін, Майраны тыңдадық. Бірден енді Нұреке, біз алдыңғы бағдарламаларда термесін, не болмаса жаңағы жіберген жырын тыңдап алатын сол үрдістен озбайық. Бірден термесін тыңдап алайық. Одан кейін жаңа қайсында бейім екенін көреміз анықтап. Назерке Сәбит, жасы онда, Алматы қаласының тумасы, Мұхан Төлеуев атындағы балаларға арналған музыкалық мектептің 3-ші сынып оқушысы екен. Екі орында онда бір әнді, бір термені ұсынды. Енді бағасын беріп, сараптап көрейік сіздермен бірге. Енді Арнұр, мына жаңағы біз Назеркені тыңдап отырмыз ғой. Бірінші ән тыңдадық, екінші термесі жаңа өзің таныстырып отырғандай Алматы қаласында Мұқан Төлеубаев атындағы арнаулы музыка мектебінің оқушысы деп. Мен білетінім бойынша ол жерде біздің баяғыда консерваторияда бірге оқыған Амангелді Күзебаев деген азамат бар. Сол жерде осы арнайы, осы дәстүрлі әншілерді дайындайтын сол жердегі ұстаз осы жеткіншектерді сол баулып жатыр. Енді
мен айтатын едім, әзір домыра ұстап ән айтқан осындай жеткіншектердің ұстаз алдын көру, ұстаздан арнайы үйренгені бірден көрініс тауып жатады. Қарап отырсаңыз, мысалы домбыра тартысын, әр перненің өзінің заңдылықтары бар, қай сауса қалай басу керек, қойылымы дұрыс бәрін, иә, бәрін толық өзінің заңдылығымен басып отыр. Домбыраның ұстауы өзінің заңдылығын ұстап отыр дегендей. Содан жаңа байқап отырмын, ән айтқан кезде де жаңа ауыздың ашу заңдылығы, яғни ашық дауыстарда кішкене дауыста ауызда кеңірек ашып айту керек деген сияқты, осындай заңдылық бәрін сақтап айтып отыр. Соның әннің жалпы мәтіні, әннің жалпы жаңағы өзінің әуенің барлығы әнді дұрыс таңдай алған ба? Бәрі толық. Жақсы. Әнді дұрыс таңдай алған ба? Енді мен ал енді мына жаңа термесі. Термесі енді бұл Шынболат ағамыздың шындық туралы толғау ғой. Әдемі, өзіне сай, өзінің жас ерекшелігіне жақсы жаңағы таңдаған. Сонда енді менің жаңағыдай ұпайсаң же 5 балдық ұпаймен бағасын беремін. Иә, мен өте жоғары бал деп есептеймін енді. Шын керек. Әніне қандай баға бересіз? Әніне, әні өте жақсы, 5 деген бал қоямын. Термесіне? Иә. Келесі терместе, термесі меніңше енді жақсы. Мынау кейінгі нағыз мынау бүгінгі күндегі айтылып жүрген. Назерке әнге бейім бе екен, әлде термеге ме? Бұл жерде баланың қазірге дейін енді мүмкін дегенше бұл екі жақта тең ұстап келе жатыр десек болады енді шын керек. Әлде баулу керек. Иә, әлде енді өзінің уақыты келеді, бейімділігі. Әзірше екі жақ тең деп тұрмын. Яғни термеге 4 пе? 5. Жоқ, мен 5 деп қоямын. 5-5. Рахмет. Ал Төлеуте, сіздің бағаңыз қандай? Өте жақсы екен, Назерке. Енді бұл жерде термесі қандай, әні қандай дейтін емес. Екеуі бірдектен. Балуанға оң сол бірде деген сияқты болады. Речитатив дейді ғой, бізде мына төгіп айтатын әуен, екеуі де төгіп айтатын әуен. Бұл жерде жаңағы әнге қалай екен деген кезде, лирикалық ән болатын болса, сол кезде екеуін ажыратып тұрып, ара жігін ажыратып тұрып айталатын едік. Қазір енді екеуі бірдектен болғаннан кейін, мұн жерде әнге қалай, термеге қалай дейтін айырмашылық жоқ. Сонан кейін жақсы үйренген, нүкең айтқандай, бәрін тамаша, жаңағы заңдылықтарын бәрін ұстап отыр. Бірақ бір ескеретін нәрсе, ән айтқан кезде, соңғы нүктеге қайтып келіп отырған кезде, а деген дыбысқа аузын қатты ашып жіберіп отыр. Осы себепті дауыс жайылып кетеді. Жаңағы Майраның әніндегідей, кішкене көтерін кіреп айтатын болса, тіпті жақсы болатын еді. Бірақ енді мен де 5 деген баға қоямын. 5 деген баға? 5-5. 5-5. Бәрекелді. Олай болса енді келесі бейне жазбасын жіберген әншімізге кезек берейік. Гауһар Базарбекова. Көксу ауданының тумасы, жасы 10 екен. Аудандық музыка мектебінің дәстүрлі ән бөлімінде дайындық сыныбының оқушысы. Назарларыңыз экранда болсын. Yeah.
бәрекелді. Өзінің деңгейінде ойнап-ойнап шыққан секілді. Енді термесін де тыңдап алайық. Сүрдің термесін орындайды екен. Қауқар Базарбекова, Көксу ауданының тумасы, жасы онда, мінекей. Жасы онда дедің? Жасы онда. Бүгей әнін және сүгірдің термесін тартып өтті. Енді бағалап, сараптап көрейік. Қазақ бекер айтпайды ғой, ән есіңді жанымды жеп айтасың деп. Ал енді бұл әнді айтуда жас ерекшеліктерге өте мән берген дұрыс. Ал енді жаңа Қауқардың әнін тыңдап отырмын. Меніңше баланың өзінің жас ерекшелігіне байланысты, баланың өзінің мүмкіншілігіне байланысты әнді әдемі таңдаған. Әдемі таңдаған. Бүгей жақсы айтып шыққан секілді. Бүгей деген кішкене ғана аңғыл ма? Жақсы, енді бір ескертетін әнді, енді жаңа үйретуші қалай екен, кішкене қысқа қайырып атыр да. Қалай болу керек? Айналайын қарағам, алтыным ай өгей ай, ақ жүзіңді көргенде, балқыдым ай өгей ай. Түшіргін ай. Көрмегелі көп айдың, жүзі балдай өгей ай. Деген жерді, жаңаға кімнің Қауқарын орнығын, ол төмінде боқ қолға алтырды кішкене. Тағы бір жетпей тұрған сияқты болып тұр. Жалпы өзінің мүмкіншілігіне әнді әдемі таңдаған, сонда ұмыра тартысыда жақсы, бірақ енді қазір енді жаңаға алдымызда тыңдау шығарғанда жас мүшелер төмен ғой. Ал енді жаңа кәсіп, бұл жерде қарап отырсың, расында кәсіби маман, яғни кәсіби деңгейде білім алған ұстазбен бұл жерде кішкене айырмашылық жермен көктей деп есептұрмын. Алдын қарағанда кішкене репертуары да, содан кейін орындау мүмкіншілігі де кішкене расында егер жас мөлшері бірдей болса өте төмен болып тұрған үшін керек. Назеркенің алдыңғы үміткеріміздің ұстазының мықтылығының арқасында сонда дәрежеде ойлайсыз ба? Мақтылығы емес, енді кішкене тәжірибесі бар. Жаңа айтып өттім ғой, бұны ұстаздың алдын көру, ұстаздан дәріс алу деген өте маңызды нәрсе. Терме бойынша да сондай. Жаңағы кімнің Қауқардың термесінде де танайсыз өте төмен боп қалды. Бала кішкене қиналғаны көрініп тұр. Алдында кімдер де сәл төмен боп қалды. Мұнда байқайсыз оны көп. Мына жерде әнді айтып шықты. Сол бұраумен терменді айтып шықты жаңа, байқасаңыз. Неге төмен боқ қалды? Сол екеуіне бір бұрауды таңдап бергеннен кейін. Оны жерде жаңағы ұстазы ма, кішкене үйретін күрі көрігетті, бір тонға ма, сәл кішкене көтірген. Екеуін бір немен айтып жатқаннан кейін. Енді сіздер кәсіби маманыңызды байқа отырсыздар. Ертең күні үлкен сабақ болады. Сонымен бағасын берсеңіздер, опайлары. Енді 4-5 қоюға болса болатын еді, бірақ ондай жүйе жоқ сіздерде, сондықтан болады. 4 неге 4-5 те 4-4 те қоя аласыздар? Мен әніне 5 қояйын. 5-ке дейінгі балдық жүйе
Яғни жаңағы бірден беске дейінгі бағаны қой беріңіздер, ол өздеріңіздің бағалуларыңыз. Сонымен сіз... Гауқардың әніне мен 5 қойдым. Әніне 5? Иә. Термесіне 4 қойдым. Сіз түрді? Мен 4. 4-ті 4. Екі үміткерімізді тыңдадық. Енді келесі үміткеріміз Райымбек ауданынан жіберген екен. Бұл қатысушының да жасы онда, Смажан Айзат. Текес балалар өнер мектебінің оқушысы екен. Термесі әнін де тыңдап алайық. Жаңағындай бағалау үшін оңай болсын. Жаңағы Назерке сияқты Айзат та Шынболат ағамыздың шындық туралы термесін ұсынды, одан кейін Келен атамыздың туған жері. Бағалап көрейік. Біздің Айзат та... Естеріңізді сала кетейін, бүгінгі үміткерлердің барлығы жастары бірде. Үшеуі де 10 жаста. 10 жаста, бірге. Енді бұл жерде жаңа үшеуін тыңдап отырмыз, үшеуін деңгейі әртүрлі болып тұр енді шыны керек. Жаңа Гауһардан қарағанда Айзаттікі де тағы да кішкене төмендеу ме? Төмендеу болып тұр енді шыны керек. Бұл жерде жаңағы қысылмай айтыңыздар, ол шыңдалады. Байқап отырсақ жаңа тістеніп айтып отыр, иә. Жаңағы ауыз ашудағы маңыздысы осы. Жаңа ауызды ашып айту қалыптастыру, жаңа дыбыстың еркін шығуына, дыбыстың таза шығуына, сондай дыбыс бояуының қанық шығуына үлкен ықпалы болады да. Ал енді ауызды ашпай айту, жаңада тістеніп айту кейде жағымсыз дыбыстар естіліп жатады. Жаңағындай? Иә, өкінішке орай Айзаттан жаңа сондай бір дыбыстарды естіп қалып жатырмыз. Келешекте осыған үлкен мән беру керек. Содан кейін жаңағы домбыра тартысында жаңа алдына қарағанда кәдімгі жер мен көктей айырмашылық. Сондықтан енді Айзатқа енді талабына нұр жаусын, бірақ кішкене ден қою керек, кішкене үлкен дайындық керек. Дайындық керек. Талап жаман емес. Дер кезінде біз жалпы осындай кішкене, Құдайға шүкір, қазір енді төке
жалпы оқу орындарда барлығында осындай әншілік мамандық дайындайтын мамандар шығып жатыр, барып жатыр, мүмкіндік болатын болса. Баяғыда бәленбай жерден, бәленбай жерге барып, сабақ алыпты, ән алыпты деп, біреулер өздеріне ұстаз тұтып, іздеп барып ән үйренеді екен ғой. Қазір енді мүмкіншілік Құдайға шүкір бар ғой. Қазір дәстүрлі әншілер де көп қой. Әр облыста, әр ауданда бар. Әр ауданда бар. Сондықтан меніңше біз осындай жастарымызға, осындай жетіншектерімізге біз мүмкіндігінше бірден жақсы жолға, жақсы бағытта, жақсы мүмкіншіліктерді қалыптастыруымыз керек. Төртті төрт қоямын енді. Термесіне төрт, әніне де төрт қояйын. Әніне төрт. Жомарт екенсіз. Алдыңғы сарапшыларымыз үш, екі деген ұпай сандарын бергендер болды. Бұл енді төртте төрт жақсы. Жақсы баға. Жақсы деген. Ал Төрете Мырза, сіз қандай ұпай сандарын бересіз? Қалай сараптама жасайсыз? Жаңа айттық қой енді бұлардың дайындықтары біреу ерте, біреу кеш бастағанына да байланысты деп жатырмыз. Бірақ енді Айзаттың мән айтысына қарап отырып, жаңағы Нүкең айтқан кемшілікті мен де айтқым келіп отыр. Жаңағы қысыңқырайды. Ғадагенін дыбысқа. Ол бір жағынан жағымсыз дыбыстар шығарғанымен, екінші жағынан оның дыбыс аппараттарына өзінің кері әсерін тегізеді. Екі үш әннен кейін шаршап қалуы мүмкін. Я болмаса жоғарыға бір барып келгеннен кейін шаршап қалуы мүмкін, қырыл пайда болуы мүмкін. Ол келешекте өзінің зиянын тигізбей қоймайды. Сондықтан неғұрлым ашыңқырап айтқанда тіпті тамаша болатын еді. Әйтпесе мына жоғарғы дыбыстарды барынша мүмкіндігінше талпыныс бар. Талпыныс бар, бәрі жақсы, тамаша. Бірақ енді салыстырмалы түрде ғой баға қоюдың бәрі. Төртте төрт. Төртте төрт. Міне, сіздермен бүгін Назерке Сәбит, Смажан, Айзат, Кауқар, Базарбекова сынды үміткерлерімізді сараптап бағасын бердік. Нұреке, сізді арнайлап шақыртамайтын қонақтардың бірі деп айтсақ болады енді. Жер жаннаты Жетісудегі Талдықорған қаласына келіп, бүгінде арнайы осы бағдарламамызға қатысып отырғаннан кейін жаңа өзіңіз бір жақсы жаңалықтармен бөлістіңіз. Дәнеш ағамыздың ән жинағын шығардық деп. Соның ішінде бір көп деген әндері нотамен енді дедіңіз. Сол халыққа бір қуантатындай бір сүйінші хабарын бір жақсы бір ән орындап берсеңіз. Ал енді Арнұр, рахмет. Мынау бұда бір үлкен мүмкіншілік деп ойлаймын. Мынау қазақ әні біздің мынау келешек осы біздің осы төл өнерімізді ары қарай жалғастыратын өзінің биігінде жеткізетін осы біздің жаңағы өнерлі жетіншектеріміз ғой. Сәт сапар, сәттілік тілейміз. Өнерлері шыңдала берсін. Енді осы бағдарламаның аясында мен осы Дәнеш ағамыздың мұны саясында алма деген жақында жинақ, әндер жинақ шықты. Соның ішінде айтып өтер едім, Дәкең 100-ге жуық ән жазатын, ән шығарған болса, сол әндердің көбі әлі жарқа шықпаған, әлі орындалмай жатыр. Енді Құдай бұйырса, бұдан кейінде жаңағы біздің жетіншектерге сол жинақ жетсе, жаңағы біздің ұстаздарымыз соларды үйретіп, солар айтатын болса, міне өнер дәріптелді, дәстүрін жалғастық деп осыны айтуға болады. Сондықтан енді құлағдар бола берсін, Дәнеш ағамыздың әсіресі осындай жеткіншектерге арнайы әдейлеп шығарған әндерінің бірі ән салайын деген әні бар. Бұл әннің сөзін жазған ақын Рахым Тынышбаев. Тынышбаев ақын. Тыңдалы қолай болса. Өні таза дауса шын таңғысын дау көкейден ән дошырмай қанатының астында самалы бар көңілімнің сезімі армысыңай самалың бұл қырқадан қарсалайын бұлағыңды қалай шоған самайын үлгі түрген арудай сен келгенде арубайым алдыңнан ән сабайын
бәрекелді. Мың алғыс, Нұреке. Мінеке осындай әдемі әуенді әуезбен бізде бүгінгі бағдарламамызды аяқтаймыз. Ұрпағымыз ұлттық өнерге әрқашанда мойын бұрсын, шаңырағымыздан ән үзілмесін ағайын.